Адамдардың 75-тен 90-ға дейін пайызы ауруханаға денесіндегі мәселе үшін емес, эмоциялық және психологиялық стресс үшін келеді. Олар мұны мойындамайды, бірақ шындық осы. Адамдар күйзеліске үйреніп қалады, қорқынышқа, ашуға, ренішке тәуелді болады. Сондықтан ол бейсаналы түрде өзін қанағаттандырмайтын жұмыстан кетпей, жанын ауыртатын қарым-қатынасты үзбей, жүйкесін жұқартатын ақпаратты қайта-қайта қарап, сол ауыр жағдайларды өмірінде сақтап жүреді. Өйткені сол эмоция таныс. Ал таныс сезім қауіпсіз сияқты көрінеді. Бірақ бір шындық бар. Ешбір тірі ағза ұзақ уақыт төтенше режимде өмір сүре алмайды. Стресс бұл тірі қалу режимі. Ал тірі қалу режимі аурудың жолы. Бірақ жақсы жаңалық бар. Адам миын да, денесін де өзгерте алады. Өзгеріс деген басқа жерге кету емес, басқа адамдарды ауыстыру емес. Өзгеріс деген сол ортада жүріп, басқа адам болу. Көп адам былай дейді: мен осындаймын, себебі өткен ауыр болды. Бірақ зерттеулер көрсетеді, біздің өткеніміз туралы айтып жүрген әңгімеміздің кемінде 50% шындық емес. Адамдар өмір сүрмеген азапты да санасында қайта-қайта тірілтіп, соған сүйеніп өзгермеуге себеп табады. Бірақ біз өте ауыр балалық шақтан өткен, қатты травмалар көрген адамдардың мүлде басқа адамға айналғанын көрдік. Демек, мәселе өткенде емес. Мәселе адамның әлі күнге дейін сол эмоциядан айырылмай, оны ішінде сақтап жүруінде. Күшті эмоция болған сәтте, ми сол жағдайды қатып қалған кадр сияқты сақтайды. Ал адам сол оқиғаны есіне алғанда, дене дәл сол химияны қайта бөледі. Яғни адам күніне 50-ден 100-ге дейін рет өткенде қайта өмір сүреді. Сол кезде травма тек мида емес, денеде де сақталады. Ой мидың тілі, сезім дененің тілі. Сөйтіп адам: мен ашулымын, мен қорқақпын, мен сенбейтін адаммын деп айта бастайды. Ал мен деген әр сөз денеге бұйрық сияқты әсер етеді. Біз өткенді қайта қазуды үйретпейміз. Өйткені өткенді эмоциямен талдау миды одан сайын тепе-теңдігін бұза түседі. Біз бір нәрсені үйретеміз: эмоциядан шығу. Қорқынышты, ренішті, ашуды, өкпені, жоғары сезімдерге айырбастауды. Алғыс, қамқорлық, махаббат, ризашылық сезімдерге. Бұл жай жақсы ойла деген сөз емес. Бұл биология. Адам жүрегі шынайы түрде ашылғанда, жүрек пен ми үйлесімге келеді. Сол сәтте миға сигнал барады: қауіп жоқ, өткен аяқталды. Сонда адам өткенге бұрынғыдай қарамайды. Ол: демек мұның бәрі маған сабақ болған екен деп қабылдай бастайды. Міне, дәл сол сәт ішкі бостандықтың басталуы. Көп адам өзгеруді күтеді. Ауру шыққанда, сатқындық болғанда, бәрі күйрегенде. Ал сұрақ мынау: неге күтесің? Өзгеруге міндетті түрде азап керек емес. Өзгеру қуаныш пен шабытта да мүмкін. Өзгерістің бірінші қадамы бейсаналы әдеттерді көру. Адам өз ойы мен эмоциясын сырттан бақылағанда, ол реакция емес, таңдау жасай бастайды. Сол жерде бағдарлама бітеді, сана басталады. 95% адам өмірінің ортасына келгенде автоматты режимде өмір сүреді. Ал сана сол автоматты режимді тоқтату. Денені тыныштықта болуға дағдыландыруды, сананы дәл осы сәтке жинақтауға үйретуіміз керек. Ал дене тыныш, ми сергек болғанда, адам белгісіздікте бола алады. Нағыз өзгеріс мына жерде басталады. Сен болашақты күтіп отырмайсың, оны сезіне бастайсың. Көп адам былай ойлайды:
Бай болсам, өзімді жеткілікті сезінем. Сауығып кетсем, тынышталам. Махаббат келсе, бақытты болам. Бұл ескі модель. Жаңа модельде бәрі керісінше. Алдымен сезім, сосын нәтиже болады. Толықтықты қазір сезінсең, сауығу басталады. Сенімділікті қазір сезінсең, өмір соған жауап береді. Денең болашақты қазір болып жатқандай қабылдайды. Сонда сен өзгеріп қана қоймайсың. Сен басқадан бола бастайсың. Ескі тұлға баяу кетеді, жаңа тұлға қалыптасады. Бұл биологиялық, нейрондық, эмоциялық процесс. Ең соңында адамдар мен өзгеру үшін емес, өзім болу үшін келдім дейді. Себебі ол өзін тұтас, тыныш және жеткілікті сезінеді. Сол кезде уайым, қорқыныш пен мазасыздық өз күшін жоғалтады.